Спасибо. Так. Қайырлы күн, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері және қатысушылар, диссертациялық кеңестің отырысын ашуға рұқсат етіңіздер. Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетінде басқарма төрағасы ректорының 10 қаңтар айында 2024 жылы бойынша нөмір 29 бұйрығына сәйкес 8D042 құқықтану кадрларды дайырлау бағытында құқықтану халықаралық құқық дегендей сол құрамы былай бекітілді. Біріншіден Сәрсенбаев Марат Олданғорыш, диссертациялық кеңестің төрағасы, заң ғылымдарының докторы, профессор. Екінші, Искакова Жанна Туркестановна, диссертациялық кеңестің ғылыми хатшысы, PhD докторы, доцент. Хасенов Муслим Ханатович, PhD докторы, доцент. Сондай-ақ сіздерге бүгінгі қорғау жөніндегі диссертациялық кеңестің уақытша мүшелерімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Диссертациялық кеңестің сыртқы мүшелері. Цоль Фредерик Анджей, Ягеллон университетінің профессоры, заң ғылымдарының докторы, Краков қаласы, Польша мемлекеті. Жатқанбаева Айжан Ержановна, Қазақстан Республикасы Конституциялық соттың судьясы, заң ғылымдарының докторы, доцент, Астана қаласы. Жетписов Серік Қожанович, Торайғыров университетінің құқықтану кафедрасының доценті, заң ғылымдарының докторы, Павлодар қаласы. Мицкая Елена Владимировна, Ауэзов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінің қылмыстық құқық және қылмыстық процесс кафедрасының профессоры, заң ғылымдарының докторы, Шымкент қаласы. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, рецензенттер, ғылыми жетекшілер мен және қонақтар. Сақтағанова Индира Советовна, туыстық қарым-қатынастың болуы байланысты диссертациялық кеңестің жұмысына қатыспайды. Барлық қатысушылар келу парағына өзі қолдарын қойды. Онлайн қатысатын диссертациялық кеңестің мүшелері отырысқа қосылды, оны көріп отырсыздар. Отырысты өткізу үшін кворум бар. Екі ресми рецензент қатысады. Кеңес жұмысын бастауға туралы ұсыныс бар. Қарсылық бар ма? Жоқ па? Қарсылық жоқ сияқты. Сол күн тәртібінде Сақтағанова Ақмарал Бахытовнаның құқықтану мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру және нығайту, теория және тәжірибе мәселелері тақырыбындағы диссертациялық жұмысты қорғау. Диссертациялық жұмыс Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің конституциялық және азаматтық құқық кафедрасының орындалды және сол кафедра қорғауға ұсынды. 2023 жылғы 21 қарашадағы нөмір 3 хаттамасы. Ғылыми кеңесшілері Абдрасулов Ермек Байхметович, заң ғылымдарының докторы,
Гумерова атындағы Еуразия ұлттық университетінің конституциялық және азаматтық құқық кафедрасының профессоры, Астана қаласы, Қазақстан. Южель Огурлу, заң ғалымдарының докторы, Балакесир университетінің профессоры, Стамбул қаласы, Түркия мемлекеті. Ресми рецензенттер. Бірінші рецензент Алибаева Гүлнар Айтжановна, заң ғалымдарының докторы, профессор, Қонаев университетінің ғылыми жұмыстармен коммерцияландыру жөніндегі проректоры, Алматы қаласы. Екінші рецензент Жәнібеков Ақынқожа Кәленович, PhD докторы, қауымдастырылған профессор, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің заң факультеті, деканның оқу, әдістемелік және тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасары, Алматы қаласы. Ал енді қазір ғылыми хатшы Искакова Жанна Туркестановнаға докторанттың жеке іс құжаттарымен таныстыру үшін сөз берейік. Рахмет. Басаңыз. Құрметті төраға, диссертациялық кеңестің мүшелері, рецензенттер, құрметті қатысушылар, сіздерге докторанттың жеке іс құжаттарымен таныстыруға рұқсат етіңіз. Сақтағанова Ақмарал Бахытовна 1995 жылы Шымкент қаласында дүниеге келді. Бакалавриат психологиясы 2017 жылы бітірді. 2019 жылы құқықтану бітірді. 2023 жылы докторантурада Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетті бітірді. Диссертацияның тақырыбы судьялар мен сот жүйесі қызмет лерінің кәсібі құқықтың санасын қалыптастыру және нығайту теория мен тәжірибе мәселелер. Жариялған мақалалар саны 10. Оның ішінде Web of Science және Scopus базасындағы жетел басылымда біреу. Комитет ұсынған басылымдар 4-ті. Халықаралық конференция материалдарда 4-ті. Шетелдік журналдардағы 1-ті. Еңбек жолы Қазақстан, Қазақ технология және бизнес университетінің жалпы білім беру пәндері және ақпараттық технологиялар бөлімді арнайы пәндер оқытушысы. Докторатураны білім беру бағдарламасы шеңберінде ғылыми тағылымдандырған өту мерзімі мен орындады. 2022 жылдың 12 сәуірінен бастап 2022 жылдың 26 мамыр арналғанда Стамбул коммерциялық университетінің заң факультетінде профессор Южель Огурлудың басшылығымен өткізілген ғылым тағылымдарын өтті Стамбул. Ұсынған материал Қазақстан Республика білім және ғылым министрінің 2011 жылғы 31 наурыздағы номер 127 бұйрығымен бекітілген ғылыми дәрежелер беру ережесінен сәйкес келеді. Сақтағанова Ақмарал Бахытовнаның философия доктор PhD ғылыми дәрежесін алу үшін диссертацияны қорғау жібереледі. Рахмет. Жанна Туркестановна, сізге үлкен рахмет. Өтініш берушінің құжаттарына қатысты сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ жоқ сияқты. Енді диссертациялық жұмыстың негізгі мазмұнын жариялау үшін сөз докторант Сақтағанова Ақмарал Бахытовнаға беріледі. Сізге сөз, бастаңыз. Жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру және нығайту теория және тәжірибе мәселелерін ұсынуға рұқсат беріңіздер. Диссертациялық жұмыстың өзектілігі жаңа қазақ қоғамының екінші республика мен жаңа Қазақстанға өтуінің міндеттері мен мазмұнына байланысты 2022 жылғы 5 маусымда республикалық референдумда конституциялық реформалар процесінде бекітілді. 2022 жылы 6 маусымда Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың халқы жолдауына келесіні белгіледі. Жаңа әділетті Қазақстанда полицияның озбырлығына, біліксіз прокурорларға және бір жақты судьяларға жол берілмейді. Осылайша таңдалған тақырып актуалдығы және жаңашылдығы судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасын жоғарылату, қажеттігі өз кезінде құқықтарын қорғау, қауіпсіздігін қамтамасыз ету.
Сонымен қатар, бұл диссертациялық жұмыстың негізінде шетелдік, ресейлік, кеңес одағының қазақстандық ғалымдардың зерттеулеріне көз жұмсалды. Атап көрсеткенде Аргановская, Каминская, Баранова, Гранина, Погребной, Сафронова правосознание гражданина, Бельканова структуры и функции правосознания, және шетелдік еңбектер ол, Юджель Огурлу, Пухта, Мэри, Макон, Клочек, және Трубек. Осылайша осы диссертация жұмысын жүргізе отырып, біздің нақты және теориялық ұсыныстарымыз, тұжырымдамаларымыз бар. Біріншіден ұсынысымыз бұл судьялардың кәсіби құқықтық қатынасын қалыптастырудың бастауы ол жоғарғы заңгерлік білім алу кезеңінен басталады. Енді Германия Федеративтік Республикасына сүйене отырып, тәжірибесіне сүйене отырып, сот жүйесі және судьялар мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңының 29-шы бабының 1-ші тармағының 2-ші абзацын Қазақстан Республикасы жоғары сот, Қазақстан Республикасының жоғары сот кеңесімен білім ғылым министрлігімен бірлесе отырып, заңгерлік білім беру траекториясының негіздерін, пәндер мен оқу ұзақтығын, сонымен қатар соттарда өндірістік өзге де практикадан өту шарттарын үлгерімді бақылау жөніндегі шараларды айқындайды деген сөзбен толықтыруы қажет деп санаймыз. Келесі ұсынысымыз бұл сот актісі зияткерлік ойлауына байланысты болашақ судьялардың дұрыс және нақты мәтіндерді құра білу, үкім шығара білу, сот шешімін жасауға байланысты. Біз азаматтық іс бойынша сот шешімін жасауға, қылмыстық іс бойынша үкім жазуға мемлекеттік міндетті жазбаша емтихан тапсыру белгіленуі керек деп ойлаймыз. Келесі ұсынысымыз бұл судьяларға және судьялар сот кеңесі судьялардың күйзелісінің жоғары болғаны жұмыстары өте стрестік жұмыстар деп айтамыз. Менің бірінші білімім ол психолог маманы болғандықтан біз стрестік жұмыстар қатарын оқыған болатын. Соның ішіне судьялардың да жұмысы кіреді. Яғни жан жақты бұқаралық ақпараттар қысым жасалу өте қатты қарқынды көрсеткіштерге ие. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының сот әкімшілігі туралы ереженің 14-ші тармағында судьяларды жүктеме нормативтерін әзірлеу дегеннің орнына судьяларды психологиялық оңалтуды ұйымдастыру және қамтамасыз ету деген сөздермен толықтырылуы қажет деп ойлаймын. Келесі ұсынысымыз бұл судьялардың кәсіби құқықтық санасы біліктілігін арттыру одан әрі дамиды. Оны жан жақты ойлауға ой өрісі қазіргі судьяларының білімдерін кеңейтуге ықпал ету керек. Осыған байланысты Германия Федеративті Республикасына сүйене отырып, тәжірибесіне сүйене отырып, яғни дамыған елдердің тәжірибесі көрсеткендей, судьяларының жыл сайын кемінде 5 күн біліктілікті арттыру курстарын өтуге тегін өтуге қамтамасыз ету қажет. Бұл сот жүйесі және судьялардың мәртебесі туралы конституциялық заңның 31-ші бабының 1-ші тармағында 1-ші тармақтың 2-ші абзацын судьяның өзі таңдаған оқыту траекториясының бойынша судьялардың біліктілігін арттыру тегін курсын 5 жұмыс күн өтуіне кепілдік берілген құқығы бар деген сөздермен толықтыруы тиіс. Келесі ұсынысымыз бұл судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасының деформациялығының жиі кездесетінін ескере отырып, арнайы курс әзірлеу ұсынылды. Ол курстың аты заң қызметіндегі кәсіби құқықтық сана деформациясының себептері. Енді бұл ұсыныстардан ары қарай біз қорғауға шығарылған негізгі ғылыми тұжырымдамалар жазған болатынбыз. Яғни бірінші тұжырымдамамыз бұл құқықтық сана концепциясын алғаш алу, ол тікелей біліммен байланысты. Яғни құққа деген хабарда болу, заңға деген сенім, заң жайлы ой, сол секілді назарынды тек тәжірибелі ғалымдарға бөліп қана қоймай, сонымен қатар халықтың да заңға деген көзқарасы ескерілді. Енді қорытындылай келе зерттеу жұмыстарын жүргізгендіктен, бұл заңға деген сенім, заң туралы пікір тек қана тәжірибелі заңгерлерге емес, сонымен жеке тұлғаға да, халыққа да тән екендігін айтылғанын болады. Келесі тұжырымдама бұл құқықтық сана ғана емес, барлық құқық саласының күнделікті тәжірибеде түсінуге бағытталу қажет.
Я қорытындылай келе, жеке адамдардың әркүндік тәжірибесінде олар тікелей құқықтық құбылыстарға, құқықтық ережелерге, мемлекеттік органдарға іс-әрекеттері арқылы өзінің құқықтық сананың қарақатынасына құрылатынын меңгердік. Енді келесі тұжырымдама бұл қоғамдық және жеке сана дәрежесін ерікке жіберу, коррупция, заңсыздыққа, трейболизмге, өзге де теріс қылықтарға қоғамда жол берілмеуі тиіс. Я сонымен қатар қорытындылай келе, бұл тек қана осы айтылған зат емес, сонымен қатар халықтың бай азшылық пен кедейге бөлінуі, сонымен қатар қайшылықтарды шешуге, жалпы қоғамның әлеуметтік деңгейін, материалдық деңгейін көтеру қажет. Яғни көтерілген сайын Қазақстан Республикасының экономикасы дамиды. Олар жан-жақты оқымысты, білімді тұлғалар шығады деп ойлаймыз. Келесі бұл кәсіби құқықтық сана өзге саналармен бірқатар санаттармен тығыз байланысты, байланысы бар қорытындылай келе. Сонымен қатар тұлғаның санасының қалыптасуы әртүрлі жалпы факторлармен көрініс табады. Ол танымдық іс-әрекет, өзін-өзі тану, оның ішінде өзінің пайымдауы іс-әрекеттері, психикалық қасиеттер. Келесі біздің тұжырымдама бұл қазіргі уақытта жаңа кезеңде судьялар кәсіби тобы ретінде қалыптаспаған, мұндай даму кешігуінің алдағы қатар дамыған елдерде көрініс табады. Қорытындылай келе, сот мамандығы кез келген басқа мамандық сияқты қоғамда еңбек бөлінісінің нәтижесінде пайда болған және ұзақ тарихы бар. Ұзақ тарихи уақыт бойынша мұндай дауларды ақсақалдар, рулық ақсақалдар, басшылар, беделді әскери басшылар өз міндетін сот төрелігін жүзеге асады. Алайда судьялар мамандырылған топ, кәсіби топ ретінде қазіргі заманның басында ғана қалыптаса бастады. Келесі бұл құқықты қолдану түсінігі судьялар нәтижесінде нақты байланыста болуы анықталды. Жалпы дұрыс сот шешімі қаулы анықтау, яғни сот актісін нақты іске қатысты қабылдауы танылды. Судьяның білімі, сонымен қатар ситуацияны бағалауы, заңды күшінде құқық нормалар сілтемелерін қосуы, моральдық адамгершілік қасиеттері жиынтығы болып табылады. Сонымен қатар айтылған барлығы дұрыс, бірақ та сонымен қатар судьяларының өзіндік ерекше кәсіби құқықтық санасы бар деп есептейміз. Өйткені олар өздерінің дүниетанымымен, мәртебесімен, дәстүрлерімен, дағдыларымен белгілі бір кәсіби топқа айналды. Судьялардың кәсіби құқықтық санасы жеке және топтық сананың бір түрі, яғни құқықтық білім негізделген салалық кешенді құқықтық сенімдер, құндылықтар, қағидалар, дәстүрлер тобы, жалпы әділеттік үшін бір тапсырма мен бақсатқа бағытталады. Сонымен бірге бұл құқықтық сана мамандырылған сипатта құқықтық білім жүйесі, біріктірілген құқықтық сенімдер, білім стереотиптер, құндылықтар, дәстүрлер кешенді арқылы жүзеге асырылады. Келесі біздің тұжырымдамамыз бұл республикалық жоғары оқу орындарында құқықтану қызметкерлері, құқықтану қызметкерлері оқыту және дайындау жүйесін кардиналды өзгертулер талап етіледі. Яғни іріктеу, судьяларды іріктеу, тағайындау кезінен басталады. Қызығушылықтарын қамтамасыз, жеке және заңды тұлғалардың қызығушылықтарын қамтамасыз ету керек. Енді судьяның лауазымдарға даярлау және іріктеу кәсіби құқықтық санасын анықтауға едәуір дәрежеде әсер етеді. Енді бірінші жүйе бізде Әділет Академиясын бітіріп, конкурсқа, судья болға конкурсқа жарияланады. Сонымен қатар жоғарғы оқу орнын бітіріп, конкурсқа, судья болға жарияланады. Демек, біздің судья болуға екі жолмен жасалынады. Бұл Франция елінің кейбір параллельдері бар, бірақ дегенмен де Франция елінде ұлттық магистратура. Ұлттық магистратураны бітірмей білім алушы болашақ судья бола алмайды. Яғни енді осы айтылған біздің тұжырымдамамыз білім беру жүйесін магистрлерді даярлау, болашақ судьяларды дайындау күрделі реформаларды талап етеді. Келесі бізде судья және сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын арттыруда деформациялар алдын алуда.
Бұл жұмыстарға негізделе отырып, судьялар көптеген фактор, деформациясына көптеген факторлар бар. Енді атап көрсеткенде, оларды дұрыс дайындау, өзін-өзі реттеу, түрлі курстарды ашу, өзін-өзі жан-жақты ақыл ой өрісін дамыту қажет деп есептеймін. Рахмет. Сізге де рахмет. Ақмарал Бақытовна, баяндама аяқталды. Құрметті диссертация кеңесінің мүшелері және қатысып отырған адамдар, қандай сұрақтарыңыз бар? Ауызша түрде, жазба түрде қоям десеңіз, өздеріңіз білесіздер дегендей. Сондықтан осы мәселені бастайық, осы кезеңін бастайық. Қандай сұрақтарыңыз бар? Қоя беріңіз. Судьяларды психологиялық оңалту, иә? Иә, мен атап көрсеткендей, бірінші менің білімім психолог мамандығы. Біз ол жерде стресстік жұмыстарды қарастырған болатынбыз. Сол стресстік жұмыстарға судьялардың жұмысы кіреді. Өйткені олар күнделікті жұмыстарында әртүрлі қысым күйзеліске ұшырайды. Сол себепті судьяларды Қазақстан Республикасының әкімшілік ережесінің 14-ші тармағын судьялар жүктеме нормативтерін әзірлеу деген сөздің орнына судьялардың психологиялық оңалтуды ұйымдастыру және қамтамасыз ету деген сөзбен толықтыруы қажет деп санаймыз. Келесі деформациясы я жиі кездеседі. Бұл ескере отырып, заңсыз ауытқулар мінез-құлықтың тұжырымдамалық негіздерін тұрғысын егжей-тегжейлі зерттеп, заң қызметінде кәсіби құқықтық санасының деформациясының себептері атты арнайы курс ашылуы қажет деп есептеймін. Рахмет. Екі сұрағыңыз жоқ, екі сұраққа да жауап берді ма? Екеуінде дұрыс болды. Мақұл. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Ал. Мүслім Қанатович. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстанда әлі күнге дейін заңгерлердің кәсіби стандарты жоқ. Көптеген талқылау жүріп жатыр, бірыңғай. Бірақ, Ақмарал Бақытовна, сіз білім беру бағдарлама туралы жақсы ұсыныс енгіздіңіз. Сіз қалай ойлайсыз? Болашақ мамандығына қарамастан барлық заңгерлер үшін ортақ жалпы кәсіби стандарт қажет пе, немесе жекелеген заң қызметінің түрлеріне арналған бірнеше кәсіби стандарт керек. Өйткені бұл өте өзекті мәселе, білім беру бағдарлама ол бөлек. Кәсіби стандарт ол басқаша, ол еңбек нарығының бөлігі. Сондықтан сіз қалай ойлайсыз? Бірыңғай кәсіби стандарт керек, немесе әрбір, немесе болашақ судьяларға арналған, адвокаттар арналған, тағы басқалар мамандығына қарай керек пе? Сұрағыңызға өте үлкен рахмет. Менің ойымша, жалпы сіздің ұсынысыңыз кәсіби стандарттардың болуы, бұл жоғарғы оқу орнының жоғары оқу орнымен біріге отырып, болатын практика өтетін, яғни мемлекеттік органдарда өтеді, я заң ғылымына. Басқа мамандықтарға теориялық тұрғыдан ол мүмкін қажетті шығар, бірақ заң ғылымдарын бітіретін болашақ білім алушыларға бірлесе, жоғары оқу орнымен бірлесе отырып, жұмыс берушілер бірге барлық университеттерде, яғни барлық жоғары оқу орындарында бірдей қылып жасалу керек. Өйткені пәндер бөлінеді, әрбір жоғары оқу орын міндеттелген жұмыс берушілермен бірге практикалық сабақтар, теориялық сабақтар ұсынылады. Және қанша жоғары оқу орын бар, солардың барлығы жеке-жеке, біреулер азаматтық тоқиды, біреулер қылмыстық тоқиды, ондай хаос болмас үшін барлығы бірге отырып, бір жүйе құрау керек деп ойлаймын, кәсіби стандарт құра білу керек деп ойлаймын. Рахмет.
Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Сіз ойым дейсіз ба? Қойыңыз. Елена Владимировна. Спасибо. Для уточнения, Сананы жетылдыру үшін қандай ұсыныстар бере аласыз? Елена Владимировна, жоғарда айтылып кеткен барлық ұсыныстар қажет деп санаймын. Сонымен қатар құқықтық мәдениет ол жалпы құқықтағы жетістіктер, құқықтық санау белгілі бір психологияға байланысты. Енді сонымен қатар өзім қосатын заң әдебиеттерін тегін шығару, бұқаралық ақпарат құралдарына шығару және әлеуметтік желіде ақпараттандыру деген ойда. Рахмет. Рахмет. Тағы да сұрақтар бар ма? Онлайн ретінде қасы отырған адамдарының сұрақтары бар ма екен? Рұқсат болса. Қайырлы күн, құрметті Марат Алдангорович, құрметті әріптестер. Павлодардан сөйлеп тұрмын, Турагиров университет. Сіздермен кездескеніме онлайн арқылы болса да өте қуаныштымын бүгін. Осы диссертацияның бүгінгі өзекті тақырыбын талқылауға қатысып отырғаным үшін алғысымды білдіремін. Ұсынылып отырған диссертациялық жұмыс қазіргі қазақстандық қоғам үшін өте қажет деп ойлаймын. Осыған орай диссертантқа екі сұрақ қойғым кеп тұр. Ал Ақмарал Бахытовна, сізге осындай екі сұрақ. Біріншіден, судьялардың іріктеу және дайындау процедурасы бойынша шетелдік практикасынан не айта аласыз? И екінші сұрақ, осы диссертацияда судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру, нығайту бойынша ұсыныстар тұжырымдалған. Ол туралы тағы да айтып кетсеңіз. Рахмет. Рахмет, Серік Қожанович, сұрағыңызға. Судьяларды іріктеу және тағайындау екі жүйеде құралады деп айтып көрсеттім. Бірінші жүйе ол Әділет академиясын бітірген білім алушы судья бола алады конкурсқа қатысып. Екінші жүйе бұл жоғарғы оқу орнын бітіріп судья болуға, конкурсқа жариялануға болады. Бұл шетел елдермен параллельдері бар, бірақ дегенмен де мысалы үшін Франция елінде ұлттық магистратура бұл біздің магистратураға ұқсамайды. Олар тек қана болашақ судьяларды шығарады. Және ол ұлттық магистратураға түсу бірнеше этаптан өтеді. Ол бірінші этап құқықтық білімі, екінші ол психологиялық дайындығы, және үшінші ол дене шынықтыру дайындығы. Яғни ол жерге түсу сол шетел елінің тәжірибесіне сүйену дұрыс деп ойлаймын. Және болашақ судьяларды даярлау кезінде күрделі реформаларды талап етеді. Келесі сұрағыңыз сіздің ұсыныстар айтылды, нақты және теориялық ұсыныстар айтылды. Енді барлық ұсыныстар дұрыс деп есептейміз, бірақ менің ойымша шет елдерінің тәжірибесіне сүйене отырып, жылына кемінде 5 күн біліктілікті артыру курсын ашу қажет деп ойлаймын. Ол соттардың жан жақты біліміне, ой өрісіне, дамуына алып келеді. Рахмет. Рахмет. Құрметті әріптестер, тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Сіз ойым дейсіз ба? Менікі қысқаша сұрақ. Рахмет сізге, Ақмарал Бахытовна. Мені сондай сұрақ, зерттеу бойынша кімдердің жұмыстарын қарастырдыңыз? Зерттеу бойынша мен Ресей, Кеңес одағының ғалымдарын, сонымен қатар шетелдік, қазақстандық ғалымдарының жұмыстарын қарастырдым. Қазақстан Республикасының ғалымдары Абдрасулов, Абсаттарова, Алимбекова, Амандыкова, Баймаханов, Зиманов, Ибраева, Ибрагимов, Назарқұлов, Ударцев, Сабикенов, өзге де ғалымдарының Қазақстан Республикасының құқықтық сана қалыптасу мәселесіне өзге де аспектілерін байланысты жүргізілген зерттеулеріне назар алынды. Жақсы. Тағы сұрақтарыңыз болады ма?
Ахмарал, осы диссертацияңызда екі ұғым туралы кәдімгідей анализ көтеріп отырсыз. Бұл құқық сана, бір жағынан, екінші жағынан құқықтық мәдениет. Осы екі ұғымның арасында қандай баланстар бар? Соны біраз кішкене негіздерін, негіздеп беріңізші. Құқықтық сана атап көрсеткенде заңға деген сенім, заңға деген ой, яғни барлық психологиямен байланысты бұл құқықтық сана, яғни жеке индивидке тиесілі. Ал құқықтық мәдениет бұл жалпы осы заң жүзінде бүкіл жетістіктері, яғни ол үлкен ауқымды кешенді мағынада көрсетілген құқықтық мәдениет. Рахмет. Тағы да сұрақтар бола ма? Алайда сөз отандасының кеңесшісі заң ғылымдарының докторы профессор Абдрасулов бастаңыз. Құрметті төраға, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, бүгінгі Ақмарал Бақытовнаның диссертациясын талқылап отырып, осы жолда, докторантура жолында қандай жұмыстар істеді, қандай нәтижелерге келді, соны айтып өткім келеді. Ең бірінші өзектілігін және жақсы тоқталып кетті. Ақмарал Бақытовна, дегенмен де менде бір-екі сөз айтсам, өздеріңіз білесіздер, қазір сотқа өте көп көңіл бөлініп жатыр. Оны біздің президентімізді бірнеше рет айтты өзінің жолдауларында. Ең алдымен халықтың сенімін арттыру. Осы мақсатта өздеріңіз білесіздер, Қазақстанның сотына халықтың сенімін білдіру глобалдық әлемдік рейтингке қарағанда Қазақстан 68-ші орында тұрады. Ал енді ең бірінші орында біз мысалы Данияны алатын болсақ, бірінші орын 68, біз 68-ші орында тұрмыз. Ал енді Германия мысалы 8-ші орында тұр. Сонда 8 рет халықтың сенімі аз. 2 есе емес, 3 есе емес, 8 рет. Оны қалай көтеру керек, қандай мәселелер, көп-көп заңдар қабылданып жатыр. Ал енді біздің ойымызша, оны Ақмарал Бақытовна да айтып кетті, ең алдымен осы көп мәселе кәсіби сана-сезімде тұрады. Сана-сезім. Кәсіби сана-сезімді қалай арттыру керек, қалай өзгерту керек, өйткені қандай сана-сезім болады, ол бәріне әсер етеді. Мысалы, шешім шығару, әділдік, заңдық шешім шығаруға. Екіншіден, сот шешімін қалай жасандыру керек, қалай жасау керек, оның сапасы қалай болу керек. Ол да мына және айтып өткен кәсіби құқық санадан құқық санамен байланысты. Және дұрыс сұрақ қойылды. Оның ішінде мысалы жалпы құқық сана заңгерлердің оның қандай айырмашылығы деп айтып кетті. Өте жақсы сұрақ. Оған да Ақмарал Бақытына мен ойлаймын жақсы жауап берді. Дегенмен де қосып айтатын болсақ, мысалы, әрине жалпы заңгерлердің сана-сезімі бір, ол қалыптасады. Бірақ та мысалы, қазір ішкі істер министрлігінде жүрген мысалы тергеушілер бар. Оның ішінде оперативтік жұмыста жүргенлері бар. Олардың
ең бірінші мақсаты қылмысты ашу, екіншіден оны айыптау, кінәлау, сондай сана-сезім пайда болады олардікі. Әрине, соттың сана-сезімі, судьяның сана-сезімі ондай бір жақты болмау керек. Оның өзінің ерекшелігі бар. Өйткені, егер де ол тек қана мына өзінің сотқа келіп отырған алдына адамдарды кінәләп, сондай ғана ойынмен келіп отырса, әрине, бізде ешқашан ақтау деген болмайды. Сол үшін судьялар өзінің ерекше қалыптастырған кәсіби сана-сезімі болу керек. Оған қандай әсерлер болады, оны Ақмарал Бақытына жұмысында өте жақсы көрсетті. Диссертацияда да ең бастағаны құқық сана жалпы айтқанда, оның орны, оның структурасы қандай, қандай бөліктерден тұрады, құқықтық психологиядан, құқықтық идеологиядан, олар бір-біріне қалай сәйкес, бір-біріне қалай әсер етеді, соны көрсетіп, соны кейін жалпы құқық сана, профессионалдық құқық сана деген не, профессионалдық жұмыс деген не, оның ішінде бөлініп, судьялардың құқық санасына тоқталады жұмысында. Оның ішінде қандай әсері практикамен байланыстырып, мысалы, қандай шешімдер қабылданып жатты, өздеріңіз білесіздер, енді интернетте де бәр жерде жарияланды, судьялар, жоғары соттың судьялары да өздері мысалы, әділ заңды сотты істерді шешудің орнына өздері коррупцияға көп емес, енді бірнеше адам осы жақында да болды. Ал енді жергілікті соттарда ай сайын бір-екі адамды көрсетіп отырды. Ол не білдірді? Осы ең алдымен сана-сезім. Ол қалай қалыптасады? Оны осы Ақмарал Бақытовна көрсетті. Қалай жетілдіру керек? Не өзгерту керек? Қазір, мысалы, академия жұмыс істеп жатыр. Жоғары соттың астында, бірақ та енді осы жылы шілде айында ол жоғары сот кеңесіне ауысады. Біз ойлаймыз, біздің ойымызша ол жақсы немеге келу керек, өйткені сот тек қана сот төрелігімен айланысу керек. Осы мәселелерді жақсы Ақмарал Бақытовна көрсетіп өтті жұмысында. Енді алдында кезінде кафедрада осы мәселе талқыланып жатқанда бір оқытушы қазір кезінде судья болып істеген жоғары соттың судьясы болды, төраға болды облыс сотында. Осындай ой келді. Неге осындай тақырыпты докторанттар алады, олар алып жүре алмайды осындай тақырыпты, оны судьяға не жазу керек деп. Сонда әрине біз сұрақ қойдық, мен жетекші ретінде айттым, егер де солай болатын болса, онда парламент туралы жазбау керек біздің докторанттар, үкімет туралы жазбау керек, президент туралы жазбау керек. Ешкім, судьялар өз-өздерін мақтап жазсын, үкімет өз-өзін мақтап жазсын, парламент өз-өзін мақтап, сонда біздің заңгерлер не жасайды? Ал енді өздері әрине бәрін жақсы жазады. Онда неге осындай сенім аз сотқа? Онда неге халық риза болмай жатыр соттың шешімдеріне, үкімдеріне? Енді басқа жағынан алғанда бәр жерінен жақсы артылып келе жатыр. Мысалы, қазір біз сон дейміз, мына цифрлау дейміз, бәр жағынан қарағанда Қазақстан алға басып жатады. Ал тек қана сотқа сенім білдіру қазір өте жетіспейді. Сол үшін сол адамдар өздері туралы мақтап жазып отырса, онда не болады дегенде, енді сонда ғой не ана кісі тоқтады. Енді шын айту керек. Сол үшін осы проблемаларды, егер диссертацияны дұрыстап қарап шықсаңыздар, әрі жеріне Ақмарал Бақытына тоқтады, өзінің жұмысын жақсы жасады. Мысалы, антиплагиатына салып қарасаңызда
сілтемелеріне қарасаңызда шетелдік, қазақстандық, Ресей, міне, жақын алыс шетел ғалымдарына да сүйеніп, бір жағынан өзі ойына келтіріп, жұмысты уақытында бәрі емтихандары бар, практикалар бар, шетелде жүретін практикасын бәрін уақытында өтті Ақмарал Бақытовна. Сол үшін менің ойымша Ақмарал Бақытовна үлкен жұмыс жасады. Оның жұмысы, егер де мына жұмысты әр судья қазіргі оқитын болса, танысатын болса жұмыспен, ішіндегі келген ұсыныстарға қарайтын болса, өйткені жұмыста тек қана тұжырымдар емес, оның ішінде тұжырымға байланысты көп-көп ұсыныстарды беріп жатыр. Оның бәрін айтып өтпейін, және аннотациясында жақсы көрсетілген, өзі де жаңа айтып шықты. Егер де оқып, осыны қарайтын болса, сот қолдану процесі жақсарады деп мен сенімдімін. Екіншіден, осы ойларын айтылған оқу процесінде судьялар, біздің студенттер алғашқы заң құқық санасы қалыптасып жатқан кезде осы жұмысты оқитын болса, оған мысалы арнайы курс беретін болса, осыған ол үлкен бізге жетістік деп айтуға болады. Екінші жағынан осы сот жүйесін арттыруға көп үлес қосады деп ойлаймын. Сол үшін Сақтағанова Ақмарал Бақытовна бәр жағынан қарағанда осы бүгінгі дәрежені қорғап отыр, осы дәрежеге толық лайық деп санаймын. Рахмет, Эрмен Байхметович. Өзі пікіріңізді айтып шықтыңыз, бағаны беріп қойдыңыз. Рахмет сізге. Ал енді сөз шетелдік ғылыми кеңесшісіне заң ғылымдарының докторы Балыкесір университетінің профессоры Южен Оғурлудың пікірін жариялау үшін сөзді ғылыми хатшы Искақова Жанна Туркестанова берейік. Бастаңыз. Рахмет, Марат Алданкорович. Шетелдік ғылыми кеңесшінің пікірі: тұтастай алдығанда Қазақстанның қоғамдық құқықтың санасын, сондай ақ жекелеген кәсіптік топтардың құқықтың санасын қалыптастыру және нығайту республикалық референдумда конституциялық реформа процесінде бекітілген Қазақстан қоғамы мен мемлекетін екінші республикаға және жаңа Қазақстанға көшуіне міндеттері мен мазмұнына негізделгендер. Диссертацияның әдіснамалық негізін зерттеуінің жалпы ғылыми және арнайы құқықтың дәрістен құрады. Танымнан диалектика әдісі, зерттеуінің нақты социология әдісі, формалды және диалектикті логиканың әдістері, жұмырымжың индуктивтив және дедуктив формалары, тарихи құқық, салымстарды құқық, формалды құқық және құқық шындықты танудың тәсілдері. Диссертация құрылым және мамыздың тұтыстарға зерттендеудің құрылған мақсаттары мен оған қол жеткізуге байланысты міндеттерден алдын ала анықталған диссертациялық материалдың ішкі бірілген және оны ұсынуды логикалықпен ерекшеленеді. Диссертация мәтінінен 122 бетінде баяндалған норматив сілтемелерден мен анықтамалар, белгілер және қысқалау керіспеден 3 бөлімнен құрылтындадын. 2098 дәріп көзді қамтың пайындалыған әдебиеттер тізімді тұрады. Автордың қорғауға шынарылған ережелер, тұржымдары, мұстары мен тиісті тараулар мен бөлімді шеңберінге толық көлімге ашылған және дәлелгенген. Докторантыр зерттелінген мәселе қосқан және үлісі ең алдымен диссертацияны өзі сонда яқ ол жарияланған ғылымы жұмыстар негізінде бағаланады. Ғылыми еңбектердің мазмұны диссертация тақырымында толық сәйкес келеді және оның негізі нәтижелерін ашады. Автордың зерттеуінде Қазақстан және шетелдік зерттеушілердің көзқарастары, монографиялар және ғылыми жарияланған басқа да арнайы әдебиеттердің материалы зерттеліп қамтылған.
алынған тұжымдар, ұныстар, мен ұныстар негізі мәселелер бойынша диссертация авторының ғылыми ұстанымымен анықтарған анықтағы тұрмысқан кәмер тудырмайды. Диссертацияның аяқталған кезде докторант өзін ұйымдасқан және жауапты зерттеуші резінде көрсетеді. Диссертациялық жұмыстың мақсаты мен міндеттерін өз бетінше анықтау, зерте әдістемері және әдістерін менгеру, жалпылау, жан жақталдау және ғылыми ізінесін нәжелерін объективті бағалау қабілетін көрсетеді. Сақтағанның ғылыми жұмысы дәрбез ғылыми зерттеудің нәтижесі болып табылады. Автор көпшілік алдында қорғау үшін осындағы және ғылыми нәтижелермен ережелердің жиынықтығын қамтыды. Автор ұсынған және шешімде дәлелденген қарастырылған отырған мәселелердің мені туындайды. Ақмарал Бахытовна Сақтағанова көпшілік алдындағы қорғауға ұсынуға және оны құқықтаған мамандығы бойынша PhD докторы дәрежесін алуға лайықты деп санауға мүмкіндік береді. Шетелдік ғылыми кеңесші заң ғылымдар доктор профессоры Южел Оғырлығы. Рахмет сізге, Жанна Түркестанны, Южел Оғырлығының пікірін жариялағаныңыз үшін. Ал енді диссертацияның келесі кезеңіне көшейік. Сөз бірінші рецензент заң ғылымдарының докторы профессор Алибаева Гүлнар Айтжанова беруге рұқсат етіңіздер. Бастаңыз, Гүлнар Айтжанова. Құрметті Марат Алдангорович, құрметті кеңес мүшелері, барлықтарыңызды сәлем бердік, қош келдік бәріміз. Бүгін шынында да өте қызық тақырыпта болып атқан диссертациялық кеңес болып жатыр. Осы біздің ізденуші көтерген мәселелері өте өзекті, шығарған 12 қағидаты да өте маңызды. Бүгінгі таңда бұл қарастырылған мәселелер өте өзіміздің мына Қазақстанда және де халықаралық елдерде де өте маңызды. Өйткені бұл сұрақтар әрқашанда туындайды. Бұл мәселелер осы бір диссертациялық жұмыспен шешілмейді. Сондықтан бұндай зерттеулер ары қарай да жүргізілу керек. Сондықтан Ақмарал Бахытовна, бүгінгі сіздің ұсынал отырған жұмысыңыз өте керек деп ойлайым. Бағана Ермек Байхметович айтып жатыр ғой, бұл қалай ізденіс жасалмау керек. Бұл ұшында да бұл жанағындай тек қана практикалық жұмыстар емес, бұл жерден алдыменен ғылыми ізденіс болу керек. Ғылыми ізденістерден біздің практикалық жаңағындай сот органдары сонымен жаңағындай байланыстырып, негізі мына ғылыми мен теңдестіру керек. Соны ары қарай оны өздерінің жаңағы жұмыстарында көрсету керек и және де қолдану керек. Сондықтан мен ойлаймын, осы жұмыс өте орынды, уақытылы, қазіргі кезде өте қажет. Құқықтану 8D04201 құқықтану мамандығы бойынша философия доктор дәрежесін алу үшін Ақмарал Бахытовна Сақтағанованың судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру және нығайту теория мен тәжірибе мәселелері тақырыбындағы орындалған диссертациясы қоғамдық және мемлекеттік өмірдің барлық жақтары жаңа Қазақстанның құрылуына байланысты жаңғыртылуы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылы 1-ші қыркүйектегі әділетті мемлекет бір тұтас ұлт берекелі қоғам атты халыққа жолдауындағы негізгі ұстанымдарына сәйкес келеді.
Зерттеу тақырыбының өзектілігі Қазақстан Республикасының құқықтық саясатының 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасының бекіту туралы Қазақстан Республикасы президентінің 2021 жылы 15 қазандағы 674 жарлығына сәйкес орындалған. Докторант Ақмарал Бақыттамна Сақтағанованың ұсынылып отырған жұмысы докторантура 8.042 құқықтану, 6.03.01 00 құқықтану, халқаралық құқық, құқықтану, халқаралық құқық дайындау бағыттарына сәйкес келеді. Диссертациялық жұмыс ғылымға елеулі үлес қосады, және оның маңыздылығы ашылған. Диссертациялық жұмыста жаңа және әділетті Қазақстан тәртібінде судья және сот жүйесінің қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасының қалыптасуы мен орнығуы мәселелері алғаш рет диссертациялық деңгейде талдау жүргізілді және кешенді зерттеу сот билігінің судьялары мен сот жүйесі қызметкерлері қызметінің әр түрлі саласындарында ұлттық заңнаманы дамытуға қатысу қамтыла отырып, жан-жақты зерттелген. Зерттеу нәтижесінде алынған материалдар негізінде Қазақстан Республикасы судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасын жетілдіру бойынша ғылыми ұсыныстар дайындалды. Диссертация тақырыбы жарияланған мақалалар бойынша оның деңгейі жоғары екендігін көрсетеді. Диссертацияның өзектілігі судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының маңыздылығын түсіне отырып, мемлекет оның қалыптасуы мен нығайтылуы үшін заң ғылымдарымен жасақталған теориялық концепциялармен үлкен жұмыс жүргізуде. Толық анықталмаған деудің себебі олар ғылыми доктринада бірдей интерпретациялық акт болып, бірде сот прецедентінің көздері болып қарастырылады. Дегенмен олар заңнамада нормативтік құқықтық актілердің негізгі түрі ретінде белгіленген. Қазақстандық заңнаманың барлық жүйесін, оның негізгі субъектілерін, оның ішінде сот билігін зерттеу өзекті болып отыр. Диссертациялық жұмыстың өзектілігі толығымен негізделген. Диссертацияның мазмұны диссертация тақырыбын және қорғалатын тұжырымдарды айқын көрсетеді. Диссертациялық зерттеудің мақсаты мен міндеттері диссертациясының тақырыбына сәйкес келеді. Сақтағанова Ақмарал жүргізген диссертациялық зерттеу нақты логикалық құрылымға ие. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы қисынды түрде өзара байланысқан. Диссертация кіріспеден, үшінші тараудан, 8 бөлімнен қорытынды мен пайдаланылған әдебиеттер тізімімен және қосымшаларынан тұрады. Ізденуші өз зерттеулерінің тарауларын бір-бірімен өзара тығыз байланыстыра отырып, бір жүйеге негіздеп құра білген. Диссертация мазмұнындағы қорытындылар мен нәтижелеріне тоқталатын болсақ, ізденуші Сақтағанова Ақмарал Бақыттамна өз жұмысы барысында жасаған түйіндері өте орынды, ғылыми зерттеуде нақты көрсетілген. Сыни талдау бар. Ізденуші ұсынған жаңа шешімдер ғылымда орын алған шешімдермен салыстырылып бағаланған және дәлелденген. Зерттеу нәтижелері негізделген. Ғылыми нәтижелер мен тұжырымдар жаңа. Бұл халықаралық ғылыми практикалық конференциялардан материалдары білім және ғылым саласында сапаны қамтамасыз ету комитеті ұсынған журналдарда және Скопус мәліметтер базасына енгізілген халықаралық ғылыми басылымда мақалалардың болуымен расталады. Диссертациялық жұмыстың қорытындылары толығымен жаңа. Техникалық технологиялық шешімдері толығымен жаңа және негізделген. Барлық қорытындылар ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды және жеткілікті дәрежеде негізделген. Диссертацияда қорғауға шығарылған 12 қағидаттар ұсынылады.
Бірінші қағидат. Құқықтық сана концепциясының алғаш қалыптасуы құқықтық білім, құқықтық хабарда болуы, заңға сенім, заңға жайында ой және сол секілді өз назарымды тек тәжірибелі ғылымдардың ойына ғана бөліп қоймай, сонымен қатар халықтың құқыққа және заңға деген көзқарасы ескерілді. Тұлғаның тәжірибесі және оның өзгерістері барлық құқық жүйесіндегі құқықтың сананың теориялық түсінігін негізі болды. Осылайша құқықтық сананың уақыттағы қалыптасқан түсінігі мен мәніне негізделіп, келесі авторлық түсінік ұсынылды. Құқықтық сана қоғамдық сананың құқықтың пәнімен байланысы, ол тұлғалардың көп түрлі әрекеттерінен көрінген құқықтық немесе құққа қарсы қырынан қоғамға бағаланып, нәтижесімен қоғамда қабылданған заңдылық, қоғамды объективті қарсылықтардың жиынтығымен санаса отырып құрылады. Қолдану деңгейі дәлелденді, травиалды емес, жаңа, кең және де мақала дәлелденген. Екінші қағидат. Құқықтық сананың ғана емес, барлық құқықтық саласының зерттеуі, қазіргі таңда күнделікті тәжірибені түсінуге бағытталуға негізделуі қажет. Бұл зерттеудің нысанына құқықтық зерттеушілерге қатысты бағытталуы қажет. Бұл бірінші орында олардың түсініктері мен саналарының құқықтық құбылыстарды қабылдауына байланысты. Тек осы жүйеде формальды құқық саласы мен оның құрылысын қамтиды. Құқықтың зерттеулердің орталығына формальды құқықтық қатынастарды қою, субъективті құқықтық қабылдаудан жиынтығын бұрмалап, нәтижесінде құқықтық реттеу барысында жүйелік қателіктерге алып келеді. Бұл өз кезегінде құқықтық регламентпен бекітілген тұрақты механизмді істен шығарады. Осыған орай зерттеуді барысында басым назарды формальды құқықтық қатынастардың қоғаммен ортақ қабылданған құқық түсінуге аударып, құқық сананаға зейін қою қажет. Осы жерде де дәлелденді, травиалды емес, жаңа, кең мақалада дәлелденген деп айтуға болады. Үшінші қағидат. Құқықтық сана құқықтың даму және тұрақты Қазақстан Республиканың қоғамының даму факторы ретінде келесі бағытта бекітілген. Ол қоғамдық және жеке сана дәрежесін ерікке жіберу, коррупцияға, заңсыздыққа, трайбализмге және өзге де теріс халықтарға қоғамда теріс қылықтарға қоғамда жол бермеуге жетуі тиіс. Жоғары дәрежедегі құқықтық сананы қалыптастыру қоғамдық өмірге тұрақтылыққа, азаматтық келісімге келуге, қатардағы азаматтардың өмір дәрежесінің өсуіне, адам бостандығы мен құқықтарды қорғау қалыптылығына алып келеді. Сонымен бірге қоғамдық сананың адам өміріне материалдық әсерін ескере отырып, әрбір азаматтың құқық қатынастарындағы белсенділігі өзін өзі тәрбиелеу мен жетілдіру арқылы жаңғыртуға алып келетіні, ал ол оқу мен білім деңгейін жетілдіруге, дамуға және тұрақты қоғамда Қазақстан Республикасының экономикасын дамуына жетелейді. Бұл жерде де дәлелденді, травиалды емес, жаңағы кең и мақалада дәлелденген жаңа. Төртінші қағидат. Кәсіби құқықтық саны өзге кәсіби саналардың бір қатар санаттарымен тығыз байланысты. Оны бір адамның, бір топ адамның ортақ кәсіби бірлестігімен, байланысымен түсінуімен негізделеді. Ол қажетті бір қатар ортақ заттарды қолдана білуді, қажетті білімді, ерекше сапаны, ерекше кәсіптің қыр сырын білумен белгіленеді. Кәсіби құқықтық сана, құқықтық құбылыстар,
қатарына және толық құқық саласында құқықтың ортақ саласы қатарында қабылданады. Ғылыми құқықтық санамен салыстырғанда кәсіби құқықтық сана құқықтық теорияларын зерттеумен негізделмейді. Ол құқықты практикада қолдануға жатады. Кәсіби құқықтық сана жоғарғы оқу орнында алынған білімге және орта білімге негізделеді. Бұл жерде де жаңағындай дәлелденді, тривиалды емес, жаңа қолдану деңгейі кең мақалада дәлелденген. Бесінші қағидат. Қазіргі уақытта жаңа кезеңде судьялар кәсіби топ ретінде қалыптаспаған мұндай дамудың кешуге алдағы қатарда дамыған елдерде де көрініс алады. Бұл ұзақ уақыт судьялардың арнайы қалыптасқан кәсіби топтар жөнінде сөз қозғауына алып келген. Одан бөлек діни өкілдердің басым бөлігі басшылармен бекітілген тәртіп жөнінде бай ғылыми еңбектерді күтеді. Бұл еліміздің тарихи кәсіби топтар ретінде танылған оқиғалар бойынша билер мен сұлтандарға зер салдырады. Бұл жерде де жаңағындай дәлелденді, тривиалды емес, жаңағындай жаңа қолдану деңгейі кең мақалада дәлелденген. Алтыншы қағидат. Кәсіби судьялар қоғамның қалыптасуына келесідей заттар әсер етеді. Нормативті құқықтық актілердің жүйесі олардың әрекеттерін немесе әрекетсіздіктерін реттеуі. Олардың жұмысындағы мәселелерге сыртқы әлеуметтік ережелердің реттеуі, әдеп заңдары, қоғаммен қабылданған жалпы адамгершілік қағидалары және тағы да басқа. Судьялардың қауымдастығы мен одақтарының болуы және олардың шешімдері, судьяларды қоғамда өздерінің қауіпсіздігі мен тәуелсіздігіне кепілдің болуы, ортақ қоғамдағы топқа тән нақты ерекшеліктердің қоғамға тән болуы. Сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби топтардың бірі болғандықтан маңыздылығы мен ролі негіздей отырып аса бағаланбайды. Себебі сотқа дейінгі барлық дайындық жұмыстары әкімшілік қызметкерлермен жүргізіледі. Сонымен қоса судьялардың кейінгі барлық сот актілерін орындау бойынша жұмыстар бір қатар қызметкерлерге жүктеледі және олармен атқарылатын жұмыстарын жауапкершілігі төмен емес. Бұл жерде де дәлелденді, тривиалды емес, жаңа, кең материалдары жаңағы дәлелденді, мақалада дәлелденген. Жетінші қағидат. Заңгерлердің кең құқықтық санасының тек бір бөлігі ретінде судьялардың кәсіби құқықтық санасы қаралатыны анықталды. Заңгерлердің жалпы құқықтық санасының нақты жағдайға байланысты бейімделетіні судьялардың кәсіби қызметтерімен тығыз байланысты. Судьялардың кәсіби құқықтық санасы ролінің негізгі мақсаты қоғамда қабылданғаннан тыс әрекет деп танылуы мүмкін әрекеттерді жоғарғы моральдық этикалық нормалармен беттестіру. Қоғамда өзге заң қызметкерлерінен тыс судьяларға жоғары талап қойылу қажет деп танылған. Құқықты қолданудың түсінігі мен судьялардың құқықтық санасы тұрақты байланыста болуы анықталды. Құқықтық қолданудың нәтижесі болып, сот актісінің нақты іске қатысты қабылдануы танылды. Танылады. Сот шешімі, қаулы, үкім, анықтау. Сот актісі осы жағдайда интеллектуалдық ақыл ойдың жемісі ретінде қызмет етеді. Судьяның білімі, оның ситуацияны бағалауы, заңды күшіндегі құқықтық нормаларына сілтемелер қосу, моральдік адамгершілік қасиеттер тұрғысынан бағалауының жиынтығы болып табылады. Бұл жерде де дәлелденді, тривиалды емес, жаңа, кең және де мақала дәлелденген. Сегізінші қағидат.
Судьялардың кәсіби құқықтық санасының қалыптасу процесімен оның нақты түсінігінің анықтамасы қалыптасты. Судьялардың кәсіби құқықтық санасы жеке және топтық құқықтық сананың бір түрі. Жүйелі құқықтық білім негізделген салалық сипаттағы кешенді құқықтық сенімдер, білім, құндылықтар, қағидалар және дәстүрлер тобы. Олар өз кезегінде сот жүйесінде қалыптасып, сот қызметі мен әділеттік үшін бір тапсырма мен мақсатқа бағытталады. Бұл қағидатта дәлелденді, тривиалды емес, жаңа, кең мақалада дәлелденген. 9-шы қағидат. Сот жүйесінің қызметкерлері үшін кәсіби құқықтық сана деп олардың қызметтерін сот жүйесінде көрсетілген түсінік бекітілген. Ол түсінік судьялардың құқықтық санасы түсінігіне жақын мағынаны көздейді. Себебі сот жүйесінің әр қызметкері сот процесінің процессуалдық әрекеттерді орындаумен жанама түрде байланысты. Бұл қағидатта дәлелденді, тривиалды емес, жаңа, қолдану деңгейі кең мақалада дәлелденген. 10-шы қағидат. Судьялар мен сот жүйесінің қызметкерлерін іріктеу және тағайындау жүйесі жоғарғы кәсіби құқықтық сананың қалыптасуы мен нығаюына үлкен үлес қосады. Бұл құқықтық білімнің сапалы түрлері мен әдістерінің сот жүйесі тарапынан патронаттық қамтамасыз етеді. Мамандырылған оқу орындарының алдын ала сот жүйесіндегі сот төрелігінің жүзеге асу тиімділігін анықтайды. Сондықтан республикалық жоғарғы оқу орындарында құқықтану қызметкерлерін оқыту мен дайындау жүйесін кардиналды өзгертулерді талап етеді. Судьяларды іріктеу мен тағайындау жүйесі мен сот қызметкерлерін тағайындау тәртібін қайта қарау заңынан тәуелсіздігін және әділетсіздігін алдын алу мақсатында, сонымен қатар адам және азамат құқықтары, бостандықтары, жеке немесе заңды тұлғаның қызығушылықтарын қамтамасыз ету үшін қажет. Бұл жерде де қағидат дәлелденді, тривиалды емес, жаңа, қолдану деңгейі кең мақалада дәлелденген. 11-ші қағидат. Кәсіби құқықтық сананың қалыптасуы мен нығаюының кәсіби мінез құлыққа әсерінің үлесін бағаламай қалдыру қиын. Белгіленген кәсіби міндеттер стандарттары жалпыға ортақ танылып, барлық кезде міндетті әрі қажетті түрде қамтамасыз етілмеуі мүмкін. Көп жағдайда судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің позитивті ойлау жүйесінің пікірлерінің қалыптасуы императивті түрде анықталады. Судьяның нақты теріс қылықты қылмыстық құқықтық сана элементтерінің императивті бекітілген шарттарды міндетті емес санатқа аударуға және ол өз кезегінде оқиғалар мен субъективті тәсілдерге байланысты ауытқуларға алып келу мүмкін. Бұл қағидатта дәлелденді, тривиалды емес, жаңағы жаңа қолдау деңгейі кең мақалада дәлелденген. И соңғы қағидат, 12-ші қағидат, судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының деформацияға ұшырауы және оның алдын алу мәселесі автордың аргументтерінен көрініс табады. Негізділген судья және сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасы арттыруға, деформацияның алдын алуға, оны басқару шаралар жүйесін мамандырылған кәсіби топ ретінде кәсіби құқықтық сананың арттыру жөніндегі кешенді жұмыстармен негізделеді. Бұл қағидатта дәлелденді, тривиалды емес, жаңа, қолдану деңгейі кең мақалада дәлелденген.
Зерттеудің әдіснамалық негізі ғылыми және құқтық саласының ғылыми зерттеу әдістемесін келесі элементтер құрады. Диалектикалық зерттеу әдісі, тікелей қоғамдық зерттеу әдісі, формальды және диалектикалық логикалық әдістер, дедуктивті және индуктивті ой қорытындылау тарихи құқтық, формальды құқықтық және өзге де құқықтық тану әдістері қолданылған. Диссертацияның ғылыми нәтижелері жеткілікті дәрежеде сенімді. Бұл автордың заң әдебиетінің нормативтік материалдардың кең көлемін пайдалану мен ғылыми зерттеудің әр түрлі әдістеріне жүгінген. Теориялық қорытындылар, модельдер анықталған, өзара байланыстар және заңдылықтар зерттеулерімен дәлелденді және расталды. Зерттеу барысында келтірген мәліметтер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтеме жасау арқылы расталған. Пайдаланған әдебиеттер тізімінде диссертациялық жұмыстың маңызы мәліметтерін растайтын көптеген сенімді деректермен тиісті ғылыми әдебиеттермен қарастырылған. Зерттеу мәселелері бойынша шетелдік және отандық авторлардың зерттеу еңбектеріне сілтемелер берілген. Ғылыми журналдар мен ғылыми практикалық конференция материалдарындағы жинақтарға Әділет Қазақстан Республикасы нормативті құқықтық актілерінің ақпарат құқықтық жүйесіне интернет дерек көздеріндегі ақпараттарға сілтемелер жасалынған. Диссертациялық зерттеуде ғылыми әдебиеттер, оқулықтар, ғылыми мақалалар жеткілікті дәрежеде қамтылған. Ізденуші зерттеу тақырыбындағы бойынша жан-жақты зерттеулер жүргізу үшін көлемді ғылыми әдебиеттерге ғылыми шолу жасап 292 дерек көз пайдаланған. Диссертацияның теориялық маңызы бар. Диссертациялық зерттеудің қорытындылары мен ұсыныстары судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының қалыптасуы мен бекітілуі үшін көп салалы және жүйелі зерттеу жолдарының болуы құқық ғалымдарының маңызды мәселелерінің бірін шешуге мүмкіншілік береді. Зерттеу жұмысында алынған ұсыныстар мен тұжырымдар зерттеудің практикалық маңыздылығы өзге құқық салаларымен байланысты. Құқық саласында сот жүйесінің мамандарын тиімді іріктеуге, сот жүйесінің реформаларды талап ететінін айқындауға ол өз кезегінде қоғамға сот жүйесіне сенімнің артуына және мәдениет пен құқықтық сананың кәсіби топтарда жетілуіне жеткізетіні айқын. Белгіленген тәжірибелі қорытындылар мен ұсыныстарды дұрыс әрі орнымен қолдану сот жүйесіне оның үлесін қоғамның сенімін және судьялардың әділетті қолдану практикасын жетілдіреді. Толығымен жаңа практикалық ұсынылықтар толығымен жаңа. Ұсынылған зерттеудің нысаны мен мазмұны және академиялық жазудың жоғары сапасына сай келеді. Академиялық жазу сапасы жоғары. Зерттеу жұмысы мемлекеттік тілде ғылыми талаптарға сай жазылған кешенді ғылыми еңбек деп есептеуге болады. Ізденуші тарапынан қорғауға ұсынылған барлық тұжырымдар автордың жеке зерттеулеріне негізделген. Осымен қорытындай отырып, қандай жұмыс жақсы болғандықтан, қандай ізденіс жасалып жатыр, оған ешқандай күмәніміз жоқ, бірақ әр жұмыстар кейбір мәселелер толық ашылмайды, ол енді белгілі нәрсе, оны ары қарайда, мен ойлайым, ізденуші жұмыс жасайды. Сонымен қатар осындай бір ескертулер мен ұсыныстарым бар. Диссертация авторы шетелдік құқықтық ой-пікірлердегі құқықтық сананың әр түрлі концепцияларын қарастырып, бұл ұстанымдарға сәйкес өзінің сыни немесе мақылдаушы көзқарасын нақты байқамадық. Және де диссертациялық жұмыста дерек көздерге өте көп сілтемелер жасалынған. Алайда ол жұмыстың сапасына кері әсерін
бірақ та тигізбейді. Осындай ескертулер осы диссертациялық зерттеудің мәнін төмендетпейді, сонымен қатар, және ұсынымдық сипатта болады. 8D04201 құқтаны мамандығы бойынша Ақмарал Бақытына Сақтағанованың судьялар мен соты жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқтық санасын қалыптастыру және нығайту теория мен тәжірибе мәселелері атты диссертациясына 10 пікірімді бере отырып, философия докторы дәрежесін алуға лайық деп санаймын. Көп рахмет. Рахмет сізге, Гүлнәр Әшенінің. Бір тала жұмыс істеп тастаған екесіз, көрініп тұр. Үлкен рахмет. Ал енді бірінші рецензенттің ескертулеріне жауап беру үшін біздің талапкерімізге Ақмарал Бақытовна сөз берейік. Құрметті Гүлнәр Айтжанна, сіздің берген ұсыныстарыңызға үлкен рахмет. Диссертациялы жұмысымды жан-жақты зерттегеніңізге үлкен рахмет. Я жұмыста шетелдік құқтық ой-пікірлерге, құқтық санаға деген әртүрлі концепцияларын қарастырдым. Өзімнің сыны немесе мақұлдаушы көз қарасынды тұжырымдамаларының ішінде нақты көрсеттім деп ойлаймын. Болашақта сіз берген ұсынысыңызды зерттеу жұмысында өзіме қалдырамын деген ойдамын. Ары қарай жалғастырамын, онымен жұмыс жасалынады. Рахмет. Ал келесі сілтемелер өте көп, өйткені тақырып өте ауқымды және кешенді. Рахмет. Рахмет. Әрине, дұрыс. Так, ал енді сөзді екінші рецензентке, PhD докторы, қауымдастырылған профессор Жәнібеков Ақынқожа Кәреновичқа берейік. Рахмет, құрметті диссертациялық кеңестің төрағасы, мүшелері, осы диссертациялық кеңес отырысына бүгін қатысушыларға армысыздар деп бастағым келіп отыр. Сақтағанова Ақмарал Бақытовнаның судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру және нығайту теория мен тәжірибе мәселелері атты тақырыбындағы диссертациялық жұмысына өзімнің ғылыми рецензент ретіндегі пікіріммен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Пікір міндетті 10 пункт бойынша ресімделді. Бірінші пункт бойынша диссертация тақырыбын бекіту күніне ғылымның даму бағыттарына және немесе мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы. Яғни критерийлерге сәйкестігі бірде-бір деген пункт бойынша ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкестігі диссертация мемлекет бюджетінен қаржыландырылатын жобаның немесе нысаналы бағдарламаның аясында орындалған жобаның немесе бағдарламаның Екіншіден диссертация басқа мемлекеттік бағдарламалар аясында орындалғаны. Үшіншіден диссертация Қазақстан Республикасы үкіметі жанындағы жоғары ғылыми техникалық комиссия бекіткен ғылым дамуының басым бағытына сәйкестігі. Яғни судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық сананы қалыптастыру және нығайту теория мен тәжірибе мәселелері атты тақырыптағы диссертациялық жұмыс құқықтану мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін Сақтағанова Ақмарал Бақытовнаның
тақырыбындағы орындаған диссертациясы Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2022 жылы 1 қыркүйектегі әділетті мемлекет біртұтас ұлт берекелі қоғам атты халыққа жолдауындағы негізгі ұстанымдарына негізделген. Зерттеудің өзектілігі Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен бекітілген Қазақстан Республикасының 2030 жылға дейінгі құқықтық саясат тұжырымдамасында жүзеге асырылады. Құқықтану кадрларды даярлау бағытында 6D-03-01-00 құқықтану, 6D-03-02-00 қалқаралық құқық, 8D-04-201 құқықтану, 8D-04-202 қалқаралық құқық, докторантурада дайындау бағыттары бойынша докторант Сақтағанова Ақмарал Бақытынаның ұсынып отырған жұмысының сәйкес келетіндігін айтуға болады. Екінші пункт ғылымға маңыздылығы. Жұмыс ғылымға елеулі үлес қосады. Зерттеу жұмысында судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының маңыздылығын түсіндіре отырып, мемлекет оның қалыптасуы мен нығайтылуы үшін заң ғылымдарымен жасақталған теориялық концепциялармен үлкен жұмыс жүргізілуімен қатысты мәселелер алғаш рет диссертациялық деңгейде жан-жақты зерттеліп отыр. Зерттеу нәтижесінде алынған материалдар негізінде ғылыми ұсыныстар дайындалған. Жұмыстың ерекшелігін соттың құқықтық шығармашылығын, соттардың заңнаманы дамыту жөніндегі нақты қызметімен өзара байланысында зерттеудегі құқықтық мәселелерді қарастырудан және кешенді тәсілді қолдануынан көруге болады. Бұл нақты қызметтің болмысы осы мәселелерді зерттеу барысында алғаш рет толығымен ашылған және түсінікті. Диссертациялық жұмыс ғылымға елеулі үлес қосады және оның маңыздылығын аша түседі деп есептеймін. Үшінші пункт бойынша өзі жазу принципі, яғни өзі жазу деңгейі жоғары, докторанттың жарияланған мақалалары негізінде диссертациялық жұмыстың жазылу деңгейі жоғары деп есептеймін. Төртінші пункт – ішкі бірлік қағидаты принципі. Диссертацияның өзектілігінің негіздемесі бойынша негізделген деп жауап беремін. Қазіргі кезеңдегі, яғни қоғамдық және мемлекеттік өмірдің барлық жақтары жаңа Қазақстанның құрылуына байланысты судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасы қоғамдық құқықтық сананың бөлігі және оның қалпынан мемлекеттік жүйенің дамуымен байланысты. Себебі судьяның құқықтық санасы барлық сот жүйесімен байланысты болып табылады. Таңдалған тақырыптың өзектілігі мен жаңашылдығы судьялар және сот қызметкерлерінің құқықтық санасын жоғарылату қажеттігі өз кезегінде құқықтардың қорғалуын қауіпсіздіктің қамтамасыз етілуі үшін жоғары дәрежелі білікті судьялар мен сот қызметкерлерін қамтамасыз ету мүмкін еместігімен негізделеді. Диссертациялық жұмыстың өзектілігі толығымен негізделген. Диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды деген сұраққа «Я айқындайды» деп жауап беремін. Диссертация мазмұны оның тақырыбын толығымен ашып, айқын көрсетеді. Жұмыс материалдарын дәйекті және қисынды көрсетілуін қамтамасыз ететін өзара байланысты үш бөлімнен тұрады. 4-3 мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді ме? Яғни, толық сәйкес келеді деп айтам. Диссертациялық зерттеудің мақсаттары мен міндеттері диссертацияның тақырыбына сәйкес келеді. Автор зерттеу мақсатына жету үшін қолайлы қойылған міндеттері тақырыпқа толығымен сәйкес.
4-4. Диссертацияның барлық бөлімдерімен құрылысы логикалық байланысқа ие. Диссертацияның бір ерекшелігі оның барлық бөлімдерімен ережелерінің логикалық байланысының толықтылығы. Автор өз зерттеуінде құрылымдау мен жоспарлаудың жоғары деңгейін көрсеткен. Диссертацияның әр бөлімі мұқият ойластырылған және тақырыпты жалпы түсінуге ықпал етеді. Диссертацияда тақырыптың жалпыдан нақтырақ аспектілеріне нақты логикалық дәйектілік байқалады. Бір бұл оқырманның назарын терең түсінуге және сақтауға ықпал етеді. Әрбір дәлел, әрбір мәлімдеме және қорытынды мұқият негізделген және жұмыстың жалпы құрылымына сәйкес келеді. Оның тұтастығы мен ғылыми қатаңдығы көрсетілген. 4-5. Автор ұсынған жаңа шешімдер, қағидаттар, әдістер дәлелденіп, бұрыннан белгілі шешімдермен салыстырылып бағаланған. Сыни талдау бар. Диссертацияның маңызды аспектісі автор ұсынған жаңа шешімдерді соның ішінде бірегей принциптер мен әдістерді сыни талдау және дәлелдеу. Автор жаңа шешімдерді ұсынып қана қоймай, оларды қолданыстағы тәсілдермен мұқият салыстырады. Жаңа ұсыныстарды дәлелдеу дереккөздер мен деректердің кең спектрін қолдана отырып, жоғары ғылыми деңгейде жүзеге асырылды. 5-ші пункт. Ғылыми жаңашылдық қағидаты. Ғылыми нәтижелермен қағидаттар жаңа болып табылады ма? Я толығымен жаңа болып табылады деп есептеймін. Ғылыми нәтижелермен қағидаттар толығымен жаңа, диссертациядағы нәтижелермен қағидаттар толығымен жаңа болып табылады. Бұл жұмыстың құндылығын едәуір арттырады, өйткені ол конституциялық құқықтық ғылымның дамуына, әсіресе Қазақстанда әлеуметтік мемлекеттің қалыптасу негіздерін зерттеу контекстінде елеулі үлес қосады. Автор тақырыпты терең түсінетіндігін көрсеткен және бұрын академиялық әдебиеттерде қарастырылмаған ерекше аспектілер мен перспективаларды аша алды. Бұл оның аналитикалық жұмысқа ғана емес, сонымен қатар заң ғылымындағы инновациялық ойлауға қабілеттілігін көрсетеді. Осылайша осы диссертацияда ұсынылған жаңа ғылыми нәтижелер мен қағидаттар Қазақстандағы судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының маңыздылығын байқатып қана қоймай, құнды ұсыныстар береді. Бұл нәтижелер елдің құқықтық жүйесін одан әрі дамытуға және оның әлеуметтік құрылымын нығайтуға ұзақ мерзімді әсер етуі мүмкін деп есептеймін. Келесі пункт. Диссертацияның қорытындылары жаңа болып табылады ма деген сұрақ. Пункт, яғни бұл жерге де толығымен жаңа деп жауап береміз. Зерттеу нәтижелері бойынша жасалған қорытындылар және деректер мен зерттеулерге негізделгендіктен толығымен жаңа болып табылады деп есептеймін. 5-3. Техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері жаңа және негізделген бе? Техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері толығымен жаңа және негізделген. Толығымен жаңа болып табылады. 6-ші пункт. Негізгі қорытындылардың негізділігі. Барлық қорытындылар ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды дәлелдемелерге негізделген. Автордың диссертациясында ұсынған әрбір нәтижелерін, тұжырымдамалары мен қорытындыларын ғылыми тұрғыдан дәлелдемелерге негізделген деп сендіремін. 7-ші пункт. Қорғауға шығарылатын негізгі қағидаттар. Яғни әр қағидат бойынша келесі сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Яғни
Бірінші қағидаттың дәлелденгендігі туралы, екінші тривиалдығы туралы, үшінші жаңалығы туралы, төртінші қолдану деңгейі туралы, және бесінші мақалада, яғни автордың мақалаларда оны дәлелдегендігі. Енді осы қорғауға шығарылған 12 қағидаттың біріншісінен бастайық. Ал бірінші нәтиже құқықтық сана концепциясының алғаш қалыптасуы құқықтық білім, құқықтық хабарда болуы, заңға сенім, заң жайында ой және сол секілді өз назарын тек тәжірибелі ғалымдардың ойына ғана бөліп қоймай, сонымен қатар халықтың құққан және заңға деген көзқарасы ескерілді. Тұлғаның тәжірибесі және оның өзгерістері барлық құқық жүйесіндегі құқықтық сананың теориялық түсінігінің негізі болды. Осылайша құқықтық сананың уақыттағы қалыптасқан түсінігі мен мәніне негізделіп келесі авторлық түсінікті ұсынған екен. Құқықтық сана қоғамдық сананың құқықтық пәнімен байланысы, ол тұлғалардың көп түрлі әрекеттерінен көрінген құқықтық немесе құққа қарсы қырынан қоғамда бағаланып, нәтижесімен қоғамда қабылданған заңдылық, қоғамдағы объективті қарсылықтардың жиынтығымен санаса отырып құрылады. Яғни бұл нәтиже бойынша қағидат ретінде дәлелденген, тривиалдық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең және автор мақалада дәлелдеген деп сендіремін. Екінші нәтиже. Құқықтық сананың ғана емес, барлық құқық саласының зерттеуі қазіргі таңда күнделікті тәжірибені түсінуге бағытталуға негізделуі қажет. Бұл зерттеудің нысанына құқық зерттеушілерге қатысты бағытталуы қажет. Бұл бірінші орында олардың түсініктері мен саналарының құқықтық құбылыстарды қабылдауына байланысты. Тек осы жүйеде формальды құқық саласы мен оның құрылысын қамтиды. Құқықтың зерттеулердің орталығында формальды құқықтық қатынастарды қою субъективті құқықтық қабылдаудың жиынтығын бұрмалап, нәтижесінде құқықтық реттеу барысында жүйелі қателіктерге алып келеді. Бұл өз кезегінде құқықтық регламентпен бекітілген тұрақты механизмді істен шығарады. Осыған орай зерттеу барысында басым назарды формальды құқықтық қатынастардан қоғамдық ортақ қабылданған құқық түсінігіне аударып, құқықтық санаға зейін қою қажет делінген. Яғни бұл нәтиже, екінші нәтиже бойынша да қағидат дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең және мақалада дәлелденген деп сендіремін. Үшінші нәтиже бойынша, яғни құқықтық сана құқықтың даму және тұрақты Қазақстан Республикасы қоғамының даму факторы ретінде келесі бағытта бекітілген. Бұл қоғамдық және жеке сана дәрежесін ерікке жіберу, коррупцияға, заңсыздыққа, трайбализмге және өзге де теріс қылықтарға қоғамда жол бермеуге жетуі тиіс. Жоғары дәрежедегі құқықтық сананы қалыптастыру қоғамдық өмірде тұрақсыздыққа, азаматтық келісімге келуге, қатардағы азаматтардың өмір дәрежесінің өсуіне, адам бостандығы мен құқықтарының қорғалуының қалыптылығына алып келеді. Сонымен бірге қоғамдық сананың адам өміріне материалдық әсерін ескере отырып, әрбір азаматтың құқық қатынастарындағы белсенділігі, өзін-өзі тәрбиелеу мен жетілдіру арқылы
жаңартуға алып келетіні, ал ол оқу мен білім деңгейін жетілдіруге, дамуға және тұрақты қоғамда Қазақстан Республикасы экономикасының дамуына жетелейтіні сөзсіз. Яғни үшінші нәтиже бойынша да қағида дәлелденген, тривиалдық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең және мақалада дәлелденген деп сендіремін. Төртінші нәтиже бойынша кәсіби құқықтық сана өзге кәсіби саналардың бірқатар санаттарымен тығыз байланысты. Оны бір адамның, бір топ адамның ортақ кәсіби белсенділігі бірлестігімен байланысын түсінумен негіздейді. Ол қажетті бір қатар ортақ заттарды қолдана білуді, қажетті білімді, ерекше сапаны, ерекше кәсіптің қырсырын білумен белгіленеді. Кәсіби құқықтық сана, құқықтық құбылыстар қатарында және толық құқық саласында құқықтың ортақ саласы қатарында қабылданады. Ғылыми құқықтық санамен салыстырғанда кәсіби құқықтық сана құқық теорияларын зерттеумен негізделмейді. Ол құқықты практикада қолдануға жатады. Кәсіби құқықтық сана жоғары оқу орындарында орындарында алынған білімге және орта білімге негізделеді. Бұл төртінші нәтиже бойынша да қағида дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу ауқымы кең және мақалада дәлелденген деп сенім білдіреміз. Бесінші нәтиже. Қазіргі уақытта жаңа кезеңде судьялар кәсіби топ ретінде қалыптаспаған. Мұндай дамудың кешігуі алдыңғы қатарда дамыған елдерде де көрініс алады. Бұл ұзақ уақыт судьялардың арнайы қалыптасқан кәсіби топтар жөнінде сөз қозғауына алып келген. Одан бөлек діни өкілдердің басым бөлігі басшылармен бекітілген тәртіп жөнінде бай ғылыми еңбектерді күтеді. Бұл еліміздің тарихи кәсіби топтар ретінде танылған оқиғалар бойынша билер мен сұлтандарға зер салдырады деп көрсеткен екен. Бұл бесінші нәтиже бойынша да қағидат ретінде дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең және мақалада дәлелденген деп сендіреміз. Алтыншы нәтиже. Кәсіби судьялар қоғамының қалыптасуына келесідей заттар әсер етеді. Нормативті құқықтық актілердің жүйесі, олардың әрекеттерін немесе әрекетсіздіктерін реттеуі, олардың жұмысындағы мәселелерге сыртқы әлеуметтік ережелердің реттеуі, судьялардың қауымдастығы мен одақтарының болуы және олардың шешімдері, судьяларға қоғамда өздерінің қауіпсіздігі мен тәуелсіздігіне кепілдің болуы, ортақ қоғамдағы топтар тән нақты ерекшеліктердің қоғамға тән болуы. Сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби топтардың бірі болғандықтан маңыздылығы мен рөлі аса бағаланбайды, себебі сотқа дейінгі барлық дайындық жұмыстары әкімшілік қызметкерлермен жүргізіледі. Сонымен қоса судьялардан кейінгі барлық сот актілерін орындау бойынша жұмыстар бірқатар қызметкерлерге жүктеледі және олармен атқарылатын жұмыстың жауапкершілігі төмен емес. Яғни бұл алтыншы нәтиже бойынша да қағида дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу ауқымы кең, мақалада дәлелденген деп жауап береміз. Жетінші нәтиже бойынша заңгерлердің кең құқықтық санасының тек бір бөлігі ретінде судьялардың кәсіби құқықтық санасы қаралатыны анықталды. Заңгерлердің жалпы құқықтық санасының нақты жағдайға байланысты бейімделетіні судьялардың кәсіби қызметтерімен тығыз байланысты болып табылады. Судьялардың
кәсіби құқықтық санасы рөлінің негізгі мақсаты қоғамда қабылданғаннан тыс әрекет деп танылуы мүмкін әрекеттерді жоғарғы моральдық этикалық нормалармен беттестіру. Қоғамда өзге заң қызметкерлерінен тыс судьяларға жоғары талап қойылуы қажет деп танылған. Құқықты қолданудың түсінігі мен судьялардың құқықтық санасы тұрақты байланыста болуы анықталды. Құқық қолданудың нәтижесі болып, сот актісін нақты іске қатысты қабылдауы танылады. Сот актісі осы жағдайда интеллектуалдық ақыл ойдың жемісі ретінде қызмет етеді. Судьяның білімі, оның ситуацияны бағалауы, заңды күшіндегі құқық нормаларына сілтемелер қосуы, моральдық адамгершілік қасиеттер тұрғысынан бағалауының жиынтығы болып табылады. Бұл жетінші нәтиже бойынша да қағидат дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең, мақалада дәлелденген болып табылады. Сегізінші нәтиже судьялардың кәсіби құқықтық санасының қалыптасу процесі мен оның нақты түсінігінің анықтамасы қалыптасты. Судьялардың кәсіби құқықтық санасы жеке және топтық құқықтық сананың бір түрі, жүйелі құқықтық білім негізделген салалық сипаттағы кешенді құқықтық сенімдер, білім, құндылықтар, қағидалар және дәстүрлер тобы. Олар өз кезегінде сот жүйесінде қалыптасып, сот қызметімен әділеттік үшін бір тапсырма мен мақсатқа бағытталады. Бұл сегізінші нәтиже бойынша қағидат дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі екен, мақалада дәлелденген деп жауап береміз. Тоғызыншы нәтиже бойынша сот жүйесінің қызметкерлері үшін кәсіби құқықтық сана деп олардың қызметтерін сот жүйесінде көрсететін түсінік бекітілген. Ол түсінік судьялардың құқықтық санасы түсінігіне жақын мағынаны көздейді. Себебі сот жүйесінің әр қызметкері сот процесінің процессуалдық әрекеттерді орындаумен жанама түрде байланысты болып табылады. Бұл тоғызыншы нәтижеде қағидат ретінде дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең, мақалада дәлелденген болып табылады. Оныншы нәтиже. Судьялар мен сот жүйесінің қызметкерлерін іріктеу және тағайындау жүйесі жоғары кәсіби құқықтық санының қалыптасуы мен нығаюына үлкен үлес қосады. Бұл құқықтық білімнің сапалы түрлері мен әдістерінің сот жүйесі тарапынан патронаттық қамтамасыз етеді. Мамандандырылған оқу орындарының алдын ала сот жүйесіндегі сот төрелігінің жүзеге асу тиімділігін анықтайды. Сондықтан республикалық жоғары оқу орындарында құқықтану қызметкерлерін оқыту мен дайындау жүйесінде түбегейлі өзгертулерді талап етеді. Судьяларды іріктеу мен тағайындау жүйесі мен сот қызметкерлерін тағайындау тәртібін қайта қарау заңның тәуелсіздігінің және әділетсіздігінің алдын алу мақсатында, сонымен қатар адам және азамат құқықтары, бостандықтары, жеке немесе заңды тұлғалардың қызығушылықтарының қамтамасыз ету үшін қажет деп көрсеткен. Оныншы нәтиже бойынша қағидат дәлелденген, тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең және мақалада дәлелденген деп сендіреміз. 11-ші нәтиже. Кәсіби құқықтық сананың қалыптасуы мен нығаюының кәсіби мінез құлыққа әсерінің үлесін бағаламай қалдыру қиын. Дәлелденген кәсіби міндеттер стандарттары жалпыға ортақ танылып, барлық кезде міндетті әрі қажетті түрде қамтамасыз етілмеуі мүмкін. Көп жағдайда судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің позитивті ойлау жүйесінің
пікірлерінің қалыптасуы императивті түрде анықталады. Судьяның нақты теріс қылықты, қылмыстық құқықтық сана элементтерінің императивті бекітілген шарттарды міндетті емес санатқа аударуға және ол өз кезегінде оқиғалар мен субъективті тәсілдерге байланысты ауытқуларға алып келуі мүмкін деп дәйектеген. Бұл 11-ші нәтижеде қағидат ретінде дәлелденген тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу ауқымы кең мақалада дәлелденген деп жауап береміз. Соңғы 12-ші нәтиже судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының деформацияға ұшырауы және оның алдын алу мәселесі автордың аргументтерінен көрініс табады. Негізділігін судья және сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын арттыруға, деформацияның алдын алуға, оны басқару шаралар жүйесін мамандандырылған кәсіби топ ретінде кәсіби құқықтық сананың арттыру жөніндегі кешенді жұмыстармен негізделеді. Бұл нәтижеде дәлелденген қағидат ретінде тривиалдылық жоқ, жаңа қолданылу деңгейі кең және мақалада дәлелденген болып табылады. 8-ші пункт, дәйектілік принципі дерек көздер мен ұсынылған ақпараттың дәйектілігі. 8-де 1-ші пункт бойынша әдістеменің таңдауы негізделген немесе әдіснама нақты жазылған ба деген сұраққа жауап беруге тиістімін. Әдістеменің таңдауы негізделген және нақты жазылған. Автор нәтижелердің объективтілігі мен сенімділігіне қол жеткізудің негізгі факторы болып табылатын зерттеуге нақты және жүйелі көзқарасты ұсынады. Диссертацияның әдіснамалық тәсілі нормативті құқықтық талдауды тарихи әдісті салыстырмалық құқықтық талдауды және сапалы зерттеуді кешенді қолдануды қамтиды. Диссертацияның әдістемесі сенімді және жүйелі түрде ұсынылған. Бұл зерттеу нәтижелеріне сенудің маңызды негізі болып табылады және жұмысқа құнды үлес қосады. 8-2 диссертация жұмысының нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеулердің қазіргі заманғы әдістері мен деректерді өңдеу және интерпретациялау әдістемелерін пайдалана отырып алынған ба? Диссертациялық жұмыстың нәтижелері ғылыми зерттеулердің заманауи әдістері мен деректерін өңдеу және түсіндіру әдістерін қолдана отырып алынған. Автор кеңейтілген компьютерлік технологияларды қолданған. Бұл үлкен көлемдегі ақпаратты талдауда жоғары дәлдік пен сенімділікті қамтамасыз еткен. Келесі пункт 8-3 теориялық қорытындылар, модельдер, анықталған өзара байланыстар және заңдылықтар эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған ба? Диссертацияда ұсынылған теориялық тұжырымдар, модельдер, анықталған қатынастар мен заңдылықтар эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған. Бұл диссертацияда ұсынылған ғылыми ережелер мен тұжырымдарды сенімді және негізделген деп санауға мүмкіндік береді. Автор теориялық талдауды эмпирикалық әдістермен үйлестіре отырып кешенді тәсілдерді қолданған. Деректерді жинау мен талдауды қамтитын эксперименттік зерттеуді қолдана білген. Теориялық болжамдардың қосымша расталуын қамтамасыз еткен. Бұл тәсіл ұсынылған гипотезаларды тексеріп қана қоймай, Қазақстанның конституциялық құқықтық жүйесін дамытудағы жаңа өзара байланыстар мен заңдылықтарды ашуға мүмкіндік береді. Маңызды
8-де 4-ші пункт маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған ба? Толық расталған зерттеу барысында келтірілген мәліметтер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтеме жасау арқылы расталған, пайдаланылған әдебиеттердің тізімі диссертациялық жұмыстың маңызды мәліметтерін растайтын көптеген сенімді деректермен тиісті ғылыми әдебиеттерде қарастырылған. Пайдаланылған әдебиеттер тізімі әдеби шолуға жеткілікті ме деген пунктке «Я жеткілікті» деп жауап береміз. Диссертацияда пайдаланылған әдебиеттер тізімі жан-жақты әдеби шолу жасау үшін жеткілікті. Автор заманауи монографияларды, ғылыми журналдардағы мақалаларды, сондай-ақ заңнамалық және нормативтік актілерді қоса алғанда ғылыми жұмыстардың кең ауқымына сүйене отырып, зерттеу тақырыбын терең түсінетінін көрсеткен. Әдебиеттерді таңдау зерттеудегі тәсілдердің өзектілігі мен әртүрлілігін көрсетеді, сонымен қатар тақырыптың жан-жақтылығы мен күрделілігін қамтуға мүмкіндік береді. Осы саладағы дәстүрлі классикалық еңбектерді де соңғы басылымдарды да тарту әдеби шолудың толықтығы мен өзектілігін қамтамасыз етеді. Диссертациялық зерттеуде ғылыми әдебиеттер, оқулықтар, ғылыми мақалалар жеткілікті дәрежеде қамтылған. Ізденуші зерттеу тақырыбы бойынша жан-жақты зерттеулер жүргізу үшін көлемді ғылыми әдебиеттерге ғылыми шолу жасап 297 дерек көзін пайдаланған. 9-ші пункт бойынша практикалық құндылық қағидаты. Яғни диссертацияның теориялық маңызы бар деп есептейміз. Диссертацияның теориялық маңызы жеткілікті. 9-да 2-ші пункт бойынша диссертацияның практикалық маңызы бар және алынған нәтижелерді практикада қолдану мүмкіндігі. Яғни қолданылу мүмкіндігін жоғары деп есептеймін. Зерттеудің нәтижесінде жасалған ұсыныстар мен тұжырымдарды судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасының қалыптасуы мен бекітілуі үшін ұлттық заңнаманы дамытуға қатысу жолдарын жетілдіру бойынша ұсынылған ұсыныстарды құқық қолдану қызметінде сондай-ақ мемлекет және құқық теориясы, конституциялық құқық, соттар мен сот төрелігі, судьялар және сот жүйесі қызметкерлерінің құқықтық санасы сияқты пәндерін және жоғары оқу орнының одан кейінгі білім берудегі басқа да элективті сынды курстарды оқыту шеңберінде ғылыми педагогикалық қызметте пайдалануға болады деп есептеймін. Практикалық ұсыныстар жаңа болып табылады ма деген сұраққа толығымен жаңа деп жауап береміз. Және соңғы 10-ші пункт жазу және ресімдеу сапасы. Академиялық жазу сапасы жоғары деп баға береміз. Академиялық жазу сапасы диссертациядағы академиялық жазудың сапасы ерекше назар аударуға тұрарлық. Автор материалды ұсынуда қатаң құрылым мен нақты ұйымдастырылған логикалық тәртіпті ұсынған, зерттеу жұмысы қазақ тілінде қойылған талаптарға сай жазылған кешенді ғылыми еңбек болып табылады. Және осының бәрін қорыта келе диссертациялық жұмыс Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрінің 2011 жылғы 31 наурыздағы нөмір 127 бұйрығымен бекітілген дәрежелерді беру қағидаларының талаптарына толық сәйкес келеді. Сақтағанова Ақмарал Бақтығынаның 8D04201 құқықтану мамандығы бойынша судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру және нығайту теория мен тәжірибе мәселелері атты диссертациясына он пікірімді бере отырып, философия докторы дәрежесін алуға толық лайықты деп есептейтінімді білдіргім келеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.
барлық пункт бойынша жауап берді. Сізге де рахмет, Ақынғожа Кәленович. Көп жұмыс деген екен, сол да көрініп тұр. Үлкен алғысымызды айтып отырайық сізге де. Ал енді біздің ізденушімізге сөз берейік. Үлкені екінші рецензенттің ескертулері бар. Соған жауап беріңіз. Құрметті Ақынғожа Кәленович, сіз материалды толығымен зерттегеніңіз үшін, оң көзді пікір бергеніңіз үшін алғысым шексіз. Рахмет. Бүгін бізде бірінші сұрақ қойды. Арапе басқалар. Инициатива наказуем. Ең біріншіден тақырыпты айту керек, себебі тақырып психология менен заң салаға ортақ болатыр. Сіз дұрыс айтып атсыз, психологическое перегорание, да? Судьялардың көп кездесіп атыр, себебі қазір судьяларға қойылатын талаптар өте көп. Олар сол талаптар күшейіп атыр. Ол бір жағдай, екінші жағдай сол халықтың ой-пікірлері. Қазіргі кезде халық средства массовой информации, блогерлер көп, да? Олар бәрі дұрыс қабылдайды ма, қабылдамайды ма жасалып отқан шешімдерді. Ол да судьялардың психикаға әсер етіп атыр. Үшіншіден, қазіргі қаралып атқан істер өте қиын, заңдар көп өзгеріп атыр, сол үшін судьялардың психикасына, психикалық жағдайларына әсер етіп атқан нәрселер көп. Сол анализді жасағаныңыз үшін сізге рахмет айтайын деп едім, себебі ол сол судьяларды тағайындау процесіне әсер ету керек деп ойлаймын. Процесіне, карьерасына тоқтату, лауазымды тоқтату себептеріне, негіздеріне әсер ету керек. Сол сіз бұл диссертацияда сол бәрін жасадыңыз, қойған мақсаттарға жеттіңіз. Сол үшін мен рахмет айтайын деп едім, және сіздің жұмысыңызды қолдауға диссертация кеңестің мүшелерді шақырам. Рахмет. Айжан Ержановна, тағы да кім сөйлейді? Сіз сөйлейсіз ба? Ал Муслим Қанатович, сізге сөз берейік. Сөйлеңіз. Рецендент пікірлеріне толық қосыламын. Жоғары өзектілігі бар, жоғары деңгейдегі диссертация ол рас. Маған өте ерекше сіздің нақты ұсыныстар ұнады. Кәсіби деформация туралы, өйткені бұл өте маңызды мәселе деп сенемін. Жалпы көптеген теоретикалық, практикалық қайнар көздер пайдаланған. Жан жақты бұл тақырыпты қамтылған. Сізге шексіз алғысымды білдіремін. Және PhD докторы дәрежесіне лайықтысыз деп сенемін. Тағы да кім сөйлейді? Сөйлейтін адамдар бар ма тағы? Thank you.
Менгусаламан, действительно, очень коп практика лык на тяжелер в работе. Похвально, и дело в том, что действительно эта тема будет развиваться, потому что президент сказал, нужно реформировать судебную систему, и прежде всего то, что судьи должны быть по человеческим качествам и с точки зрения законодательства, и по человеческим качествам очень высокие должны быть критерии. Согласна. Скопус ретінде жариялаған мақаласында кәдімгідей үлкен мәселе, осы үлкен мәселе, үлкен кәдімгідей тақырыпты білдіріп отыр, жетіп отыр. Сол себептен бұл, бұл журналдың квартилі бір, бірінші квартил, процентилі 75, так, ол өте үлкен дәрежеде. Бұл үлкен сапа, сапалы мақала деп санаймын. Сондықтан бұған осы үлкен бір, ерекше бір назар бөлейік, көрейік, осыған көңіл және пікір және назарымызды аударайық. Содан басқа, мынан басқа да коксон, немесе кок ән во дейміз бүгін өзіміздің қазақстандық журналдарда, мына Вестник, Қазақ университетінің альфа-ретіндағы өзінің хабаршысында және хабаршасында және мына Еуразиялық университетінің журналында басқа журналдарда өзінің несін пікірін өзінің ойларын мына диссертациямен байланысты қағидаларын дұрыстап келтірген екен.
осын барлығын кәдімгідей қорытындай отырып мен сізге айтатыным шынымен біздің ізденуші Ақмарал Бақытқызы Сақтағанова осы нөмір 8D04201 құқықтану мамандығы бойынша PhD докторына ғылыми дәрежесін беруге лайық деген қорытындыға келіп отырмын. Енді осы Сақтағанова қорғау қатысты басқа пікірлеріңіз бар ма? Басқа пікірлер, бұдан басқа. Жоқ па? Онда жақсы. Ондай болса, осы ашық пікірлер кезеңін кезеңнен басқа кезеңге көшейік. Бұл енді кезеңнің несі аты қазір мен айтайын. Қорғау енді онлайн дауыс беру мысалы смарт ену кеңсет платформасына өткізуіміз тиісіміз. Мен осы барлық платформаға шығып ұсынылған 4 жауаптың бірін таңдау арқылы дауыс беруін сұраймын. Ал енді біз осы дауыс берген адам дауысында қалсын, басқалар кішкене біраз бізді күтсін. Ал енді дауыс беруге көшейік. Так что у нас, как у нас, келе ма? Ана қызымыз келе ма? Жақсы. Потом, значит, у них один компьютер,
заходим через телефон на экран, потом заходим за ширму, вот как вы говорите, заходим за ширму, там у нас на уже наш телефоне приходит за иконой, и ты как вот например, запишешь, и вы уже проголосовали. И все, и информация идет. Она беременна.
Пожалуйста, войдите в ее положение. А это вот вы, вот китаянка в шестой породе, вы знаете, ей говоришь, а она как это, следующая, встала, ни шагу вперед, ни шагу назад. Я говорю, тебе надо сделать так. Пишу Марату Анатольевичу. Марат Анатольевич, пожалуйста, объясните ей, что ей нужно кто-то. Он вроде как, я ей сказала, я ей говорю, надо сделать. Она на меня смотрит и стоит. Вот каждый раз уходит, и все. Ни в какую. Вот такая была Кремень. Вот чисто китайская политика. Вот чем она занимается? Ну хорошо, правда, сегодня, судя по шоу, видим, на языках.
А вот вы был маленький, а вот и не запомнился, и не убил. А так вот, это анализ. Да, но в основном же маленький приезжает. Там не видишь, особенно когда вот совещание с министерством по суму, да? Ну там вот, собираешь, когда их коробок хочется увидеть коллег других людей, и увидишь, там такие маленькие ракушки в один глаз. И все. А что такие вот? Thank you.
Сколько за, сколько против, сколько раздержалось?
Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, қатысып отырған адамдар, қонақтар, мына дауыс беру кезеңі бітті. Соның қорытындысы осындай болды. Біздің ізденушіге Ақмарал Бақытқызы Сақтағанова 8D04201 құқықтану мамандығы бойынша PhD докторы ғылыми дәрежесін беруге 9 адам дауыс берді. Осы 9 адамның барлығы мүшелері диссертация ізденуші үшін дауыс берді. Қарсы деген адамдар жоқ, мүшелер жоқ, қалыс қалған мүшелер жоқ. Енді менің ұсынысым осындай. Дәл осы нәтижені біз бекітуіміз керек. Қол көтеріп бекітейік. Кім осы нәтижені бекіту үшін дауыс береді? Қолыңыз көтеріңіз. Кім қарсы, кім қалыс қалды? Бір ауыздан бұл шешім қабылданып отыр, бекітіліп отыр. Ал енді Ақмарал Бақытқызы, сізді өзімнің атынан, осы диссертациялық кеңес мүшелерінің атынан сізді кәдімгідей мына диссертацияңыз шынымен лайықты, шынымен күрделі, шынымен жан-жақтан талқыланған тақырыбы. Сол себептен сізді құттықтап отырмыз. Енді басқа да қадамдарыңыз, басқа бағыттарыңыз оңды болсын. Осы жасап отырған диссертацияның тақырыбын арғатай жалғастыра беріңіз. Біз соған қуанышты ретінде болайық. Жақсы. Ал енді құрметті әріптестер, қорғаудың соңғы кезеңі келіп отыр. Диссертациялық кеңестің қорытындысын талқылауға көшейік. Осы диссертациялық кеңес қорытындысының жобасын айтпас бұрын оны оқып шығыңыз, сізге өтініш. Сонымен қатар диссертацияның жіктеу ерекшеліктерін 8 тармағында көрсетілген тармақтардың бірі бойынша таңдау жасайық. Так, не сайда. Ай жүрді. Соңғы бет бі? Еді отырмыз, жоқ қой мұнда. Қай жүрінде? Анна, диссертация кеңесінің қорытындысы. Жоба. Жоба қай жүрді, мұнда ма? Соңғы беті. Айе, келіп отыр, е. Так. Ал енді талқылайық. 8-ші пункт диссертацияның жіктелу белгілері дейді.
диссертация нәтижелерін сипаты. Осы бірінші қайсысы дұрыс болады? 8-1 ма? Жоқ, 8-2 ма? 3 па? Қалай? Қайсысын таңдаймыз? Сегізді екі ма? Дұрыс па? Дұрыс онда. Келесі, сегізді екі. Диссертация нәтижелерінің жаңашылдық деңгейі. Қандайсын таңдаймыз? Екі де бір ма? Нәтижелер жаңа. Дұрыс па? Аға, келесі, сегізді үш. Диссертация нәтижелерінің құндылығы. Жоғары дейміз ба? 8, 3, және 1. Дұрыс. 8-де 4. Диссертация тақырыбының жоспарлы зерттеулерімен байланысы. Қайсысы дұрыс? Қайсысы? Қайсысына кіріп отыр? Программа кіруді, онда қайсы бірінші ме, екінші ме? А, екінші екен қой. 8, 4 және 2. Да? Дұрыс па? 8-де 5. Қолданбалы маңызы және кеңейтілген пайдалану бойынша ұсыныстары бар. Диссертация нәтижелерін енгізу пайдалану деңгейі дейді. Қайсы дұрыс болады? Салалар деңгейде. 8, 5 және 2. Дұрыс па? Ал енді осыны бекітейін барлығымыз. Так. Кім осыған қарсылық білдірмей, қолыңыз көтеріп дауыс берейік. Қарсылықтарыңыз бар ма? Қалыс қалғандар бар ма? Жоқ па? Бір ауыздан бекітіп отырмыз. Енді ізденушіге сөз берейік па? Қалай? Ал енді сөз ізденушіге Ақмарал Бақытқызы Сақтағанқа беріледі. Тыңдайын. Бастаңыз. Құрметті Марат Алданғорович, Жанна Түркістанна, Муслим Ханатович, Соль Федерик, Айжан Ержанна, Серік Кожанович, Елена Владимировна, сонымен қатар рецензенттер, менің ғылыми жетекшілеріме Абдрасулов Ермек Байахметович, Юджель Огурлов, Сергей алғысым шексіз, көп-көп рахмет. Осы PhD докторын маған лайықты деп санағандарыңызға өте қатты қуаныштымын. Рахмет. Рахмет. Ал енді мен қорытынды ретінде айтатын сөзім осындай. Мына Сақтағанова Ақмарал Бахытовна өзің диссертациясында кәдімгідей немен байланысты, судьялармен байланысты тақырыбына толықтырып айтқанда судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің кәсіби құқықтық санасын қалыптастыру және нығайту теория және тәжірибе мәселелері осы диссертация тақырыбы дұрыс келтірген екен, жан жақтан талқыланған екен, шынымен күрделі салмақты. Сол себептен осы диссертацияның кеңесінің атынан, өзімнің атынан сізге үлкен алғыс білдіріп отырмын. Сол отандық ғылыми кеңесші Абдрасул Ермек Байхметұлына да, шетелдік ғылыми кеңесші Южель Оғырлуға, біздің рецензенттер, бірінші рецензент Алибаева Гүлнар Айтжановнаға, екінші рецензент Жәнібеков Айқынқожа Кереновичке, осы үлкен бір күрделі жұмыс істегендеріңіз үшін көңіл бөліп, кәдімгі уақыт бөліп дегендей, дұрыстап келтіріп, бағаны дұрыстап беріп, осы диссертацияны талқылап жұмыс істегеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіріп отырмыз сіздерге. Ал енді біздің ізденуші Сақтағанова Ақмарал Бахытовна докторлық диссертациясын кәдімгідей дәрежеге жеткен үшін құттықтай отырып, өзіне жақсылық тілеп, барлығы орынмен болса екен, тек қана енді басқа да ғылыми жетістерге жете берсін деген оймен
осындай өзінің пікірімізді өзіміздің айтатын сөзіміз осындай болады. Енді осыны қорытындай отырып, мына диссертациялық кеңестің отырысын жабық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Рахмет сіздерге. Сау болыңыз. Запись. И вы, Змихович, за поддержку. Поздравляю.